Едем, едем в соседнее село на дискотек. Е-мое, мынау неменесе? Ема, мына жаққа цирк құрып қойған ба не? Дерзко, жақсы болды ғой. Как раз ішім пісіп жүрген еді, ебі, қандай қуаныштымын. Кайф қой мынау. Ох, блин, ё-моё. Очередь слишком көп, мынаны бірінші істеу керек, тез-тез кіру керек мына жаққа. А то мынау жарамайды, мен күтіп отырған ұзақ кетеді мына жақта ше. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер. Келіңіздер, көріңіздер, циркіміз қызық. Ё-моё, басқа очередьке адам келмей жатып, мен отырып алайын, мына жерге тұрып алдым. Ал, мыналарды күтіп тұр енді, заголовок болайын деп тұр ғой, бір адамды қанша уақыт қабылдайды мыналар, ей. Слишком көп қой мына жақта адамдар, не істесем болады? Мынау алдында динозаврдың киімі картоннан жасалған екен, е, жақсы болды ғой. Ал, мынаны өртеп жіберейін қазір. Не иіс мынау? Ойбай, шешенің ана! Хе-хе, мынау динозаврды қуып жібердім, ал енді мынау не істеп жатыр? Су, су, көмектесіңдер, су керек маған, ойбай, шешен. Е, братишка, бері қарап жүрші. Че там? Ма, сәбіз керек па? Әдіше, братан, кеттім, алға, рахмет, ей. Е, I love you ғой, сәбізім, муа, бля. Е, мынау братан, не істесем болады? Е, таптым. Пс, братан, мына қара, бері қарап жүрші. Чё там, не болды? Братан, пицца керек па? Еба, дүже, братушка, рахмет пиццаны, ей. О, тағы біреуінен құтылдым, ал енді мынау мата киім динозаврдан құтылайын. О, мына ой таптым. Мынау таракан енді бұның ешқай жерінен шыға алмайды. Ей, чё за? Ей, не жүр мынау менің ішімде? Еба, ей, құтқарыңдар, көмектесіңдерші, ей, немене болып кетті? Опа. Е, братан, братан. Короче, мынау сенімен төбелесесің ба дейді, сенен крутоймын дейді ғой, мынау түрін қарасайшы, жылбырай алған, не істеп жүр мынау? Братишка, сен менің кім екенімді көрдің ба? Опа, міне көрдің ба? Кобра, мені біліп жүр осыны, ама если маған құтыратын болсаң, көтіңді спокойно айырып жібере саламын, түсіндің ба? Құры бәрі. Кімсің сен маған тағы лекция оқып жүретін, ей? Жүрші, братишка, әңгіме айтып қой тек. О, мыналар енді төбелесейін деп жатыр, по идее. О, Кронос, чё-то мынаған не ой таптым тағы да. Месси, салам алейкум. Короче, мынау Мессидің мүсіні, ал енді Кронос болса алдап әкелу керек. Кронос, мынаны қара, Месси жүр мына жақта. Месси? Ё-моё, Месси, не әбісің мына жақта? Бір келген футбол ойнаймыз, е. Де, опа. Е, ты чё, Месси, не болды саған, е? Қуасың ба, не құлап қалдым, тұрсай давай. Тұр мынау. Кеттік, кіріңіз, давайте, енді сіздің очередіңіз, нубас. Опа, мен очередім ақыры келді ғой, жақсы болды ғой, ё-моё. Е, рахмет сендерге, достарым, бәріне рахмет, мен басыма да рахмет, құдайыма да рахмет, ей. Е, братишка, кіресің ба, кірмейсің ба, тез-тез кірсейші, не істеп тұрсың? Жарайды, қазір-ақ кіремін, давайте ал. Братан, кірме, ояққа кірме, керек емес, құтқарыңдар мені. Е, циркач, мынау неменесе бәле? Білмеймін, қорқып қалған ғой шоудан. А, давай, онда кеттім ал. Мынау нубас таза тупой екен, иә, мыналардың бақырып шыққанын көрсе де. Кімені баба, кіме кімені бәп. Ё-моё, мынау неменесе бәле, ей. Ё-моё, мынау бағана кірген емес пе? Мынау не өліп қалған ба уже? Пышақтар қадалып қалған екен ғой мына. Мына пышақтар дерзко қадап қойды. Братишка, бері кел, сен кезегін ал. Мына пышақты көрдің бе? Осыны қазір саған лақтырамын. Ей, мына жақта не болып кеткен өзі? Мынау неменесе бәле? Адамды пушкамен атып жатыр. Ойбай, бісміллә құрсын. Кетейін мен тыныш қана мына жақтан, чё-то өлетін желенен жоқ менде. О, емшек, әдеби сөз ғой мынау емшек деген. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз біздің циркке. Ойбай құрсын, мынадай түрмен мынандай емшек қалай жүр сенде? Енді не істеймін мен мына жақта, не болады екен қазір маған? Мен өлімім жақындап келе жатыр ау. Бүкіл өмірім көз алдымда өтіп жатыр. Ойбай, өмірім ай. Мен әлі жаспын ғой, үйленген де жоқпын ғой даже әлі. Қатыным да жоқ қой, мен Эваға үйленіп ала салу керек еді. Мына жерге кәмені іледі бітті. Пышақ қадайды, сосын мені өлтіреді. Хотя бы Эваға үйлене салу керек еді. Бітті енді, мына жаққа бекер келдім. Қазір мынау пышақтар маған қадап өлтіреді. Бірақ мен әлі өмір сүргім келеді. Так что мен қазір бәрін өлтіремін. Опа, мәш, керек па ана? Базар жоқ, мықты істедің, ал енді мынаны қағып алып көр. Көтті бұрамыз, қимылдатамыз. Базар жоқ, ал енді басына ұшып бара жатқан пышақты не істейді екенсің көрейік. Сендер мені ашуыма тидің. Ойбай, құрсын, сен адамсың ба, өзі неменесің? Ей, қатын, бар анаған пышақты сал. Мә, короче, өле сал сен, опа. Опа, мә, өзің кері ал. А, тасым. Оп, опа, фук. Кету керек мына жақтан. О, братишка, салам алейкум. Артымнан жүрш, кеттік. Мына пушканың ішіне кіріп ал. Аспанға ұшырып жіберемін мен сені қазір. Жарайды, мен аспанға ұшып жүргім келіп еді, итак. Енді қазір-ақ ұшатын жақсы болды ғой. О, ақымақ нубас, қазір сені аспанға ұшырып өлтіре салам. Опа! Ох, бля, бұл жерде енді мен өлемін ау деймін ше. Бәрін бітірдім, ал енді қаштым цирктен. Оп, оп, ух, ух. Ух, әрең қаштым ғой, ё-моё. Мыналар маған неғып қарап тұр, чё-то түсінбедім. Ё-моё, мыналар бағана мен алдағандар емес пе? Қаштық. Болды, клиент жоқ, циркті жабайық енді. Бір минутке тұрыңыздар. Мен осы циркке қатты келгім келіп жүрген еді. Дәл қазір мен осының ішін көргім келіп тұр. Жарайды, көргіңіз келсе келіңіз, кеттік ал.